Әйел адам гүлмен тең. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Ана сұлулығы жүзіндегі мейірімінен көрінеді. Қыз мінезінде ұяңдық пен әдеп бір кездессе, бірін-бірі жасырыңқырап тұрады да, ашықтық пен абайсыздық кездессе, бірін-бірі асырыңқырап тұрады. Қазақ әйелін жан жолдасым дейді. Бұл үлкен сөз ғой. Жаны мен жаны үндес, ойы арманы үйлес. Егіз адамбыз дегені ғой. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Әйелдің естілігі жеңсе, сұлулығы да арта түседі. Жақсы әйел ұл туса, патшадан болмас кемдігі. Жақсы әйелдің сипаты: жат қылық, шайпау мінез еш болмайды. Шақ етіп дауысы шықпас баланы ұрған. Ерте-кеш бір ауылдан ері келсе, тап-таза үйдің іші сыпырылған. Жігітке адал жүріп болар серік, қуанар ғазиз құрбы жүзін көріп. Білгізбей бар болса да, жоқ болса да, ол бір марал тұрғаны қасын керіп. Жақсы болса жұбайың қабағыңа қарайды. Жаман әйел көп ұйықтар. Жаман болса әйелің, арманда өтер өмірің, артылғандай есекке. Жақсы әйел жігіттің кесектен соққан кентіндей, сары майға былғаған алуа шекер жентіңдей. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Жақсы әйел жаман еркектің басын төрге сүйрейді. Жаман әйел жақсы еркектің басын көрге сүйрейді. Жаман әйелдің тілі ащы. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс. Тон бітпеске тон бітсе, қағу менен тоздырар. Жаман әйелге қоң бітсе, ер жігітті аздырар. Жаман болса жолдасы, әйелдің түскен торы да, шыға алмайтын мұңлықтың қазылған терең оры да. Асыл болса алған жар, ханым емей немене. Жайлы болса мінезі, жаның емей немене. Алған жарың жақсы болса, ат үстінен дүбір ет. Алған жарың жаман болса, шеге кіріп сыбыр ет. Жаман әйел алғанның жауы үйінде, жақсы әйел алғанның тойы үйінде. Әйел алсаң қарап ал ақылдысын, сол болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға, туысқа қайрылса, дүниеде нағыз сол ғой мақұл кісің. Ерге аю, балаға қасқыр болса, ондай қатын алғанның күні құрсын. Анасын көр де қызын ал, аяғын көр де асын іш. Пайдасы жоққа жалынсан, семіз бір жемқор малмен тең. Жақсы қатын алсаңыз, Алладан жауған нұрмен тең. Жаман әйел ер қадірін білмес. Жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Некесіз әйел ер қадірін білмес. Адамның жан жолдасы сүйген жары. Ақ шашты ана жастығым балам дейді. Ақылды бала айым күнім анам дейді. Алты ұл тапқан ананы ханым десе болады. Сыйласа білген адамды жаным десе болады. Жалғыз баласы атқа шапса, анасы үйде отырып тақымын қысады. Ана алдында құрмет, ата алдында қызмет. Ағайын алтау, ана біреу.